Bәріне сәлем достар, бүгін ішімен бірге екі зат дайындаймыз, екі жейтін нәрсе тағам, біреуі пицца, осындай, ал бұл мороженое. Бірінші мороженое жасап көрсетемін. Мороженойға азақ ингредиент керек. Сіздерге қазір көрсетемін. Азық дегенде бізге 3 ингредиент керек, бірақ үшіншісін қазір көрсетемін. Біріншісі осындай йогурт, бірақ мен тағамша нежный йогурт келеді мороженойға. Келесі банан керек. Сосын үшінші ингредиентті айтамын, сізге қызық болсын. Келесі пиццаға сыр 380 теңгеге аламыз. Ширин өте керемет бұл. Біз осындайды күнде қолданамыз. Алғанда да жегенде де осыны аламыз. Өте керемет сапалы, осыны алуға кеңес беремін. Сосын помидор и қияр. Осы пиццаға бар немеге. Ал достар, қазір бірінші мороженое жасаймыз. Ал сіздерге көрсетемін қалай жасалатынын. Мороженыйға керекті үшінші ингредиент какао. Алса мороженое жасап көрсетемін. Достар, бізге мороженое жасауға осындай табақ и вилка керек. Қасық емес, вилка. Бірінші достар, біз бананымызды ашып аламыз. Достар, бананымызды ашып болған соң, оны қазір тураймыз. Қалай турайтынын көрсетемін. Осылай турай береміз. Мен жартысын ғана аламын бананның. Сіз барлығын алуларыңызға болады. Достар, мен бұл жартысын қазір қоямыз. Керек болса, керек болады. Енді қазір достар, оны осы табақтарға саламыз. Бәрін осылай сала береміз. Мен осы табақ бойынша салып жатырмын. Неме үшін. Ар жақта колбаса сола тұр. Олардың тестасын бәрін сосын көрсетемін. Қазір мороженое жасап көрсетіп жатырмын, достар. Келесі йогуртымызды ашамыз. Достар, қазір бірінші йогурт ашып алдым. Енді осыны бүйтіп банандарды вилкамен істейміз. Вилканы істеп болған соң, сосын бірге қалай істегенін көрсетемін. Достар, мен осылай езілді. Енді достар, осыны кішкене бүйтіп саламыз. Қасықтың көмегімен де болады. Көбі қиылтықты. Бірақ кішкенесін алып сайық. Достар, мен кішкенесін алып сайым. Қазір енді осыны вилкамен жақсылап араластырамыз. Достар, осылай жақсылап араластырып аламыз да. Үстіне қазір какао қосамыз. Достар, мен осылай шықты. Енді қасықпен осыны істейміз осылай. Енді достар, кішкене бітей какао қосамыз. Бір қасықтай. Көрсетемін қалай қосатынын, қанша қосатынын. Осы жердегі мен үшін сіздер үшін білмеймін. Енді осыны осылай араластырамыз. Қазір араластырып болсын, қалай шыққанын көрсетемін. Достар, осылай шықты, өте керемет. Енді кішкене йогуртымызды аламыз да, бір қасық саламыз. Салып болсын, араластырамыз. Сондамын көреміз қазір. Қазір көрейік мен. Өте вкусно болды. Бірақ какаодан аз қосыңыздар. Сосын ішіне кішкене ингредиенттер қосуға болады. Алма дегендей. Алма бүтіні бар, бірақ жерден кішкенесін. Қазір алмадан кішкене тұрып алайын. Достар, мен әлі осындай кішкене бар. Кішкенесін ғана салайыншы. Әйтпесе болды. Осылай жасайды. Әйтпесе қазір көреміз. Дәмі. Алмам жептім. Қазір мен араластырамыз қазір. Дәмі көрейін. Өте вкусно. Я какаодан аз қосыңыздар. Йогурт екі күштер осыттық. Не болды? Енді осыны қазір достар 20 минут морозильникке саламыз. Мен қазір морозильникке салайын. Достар, бұл жерде осындай тұр.
Üstüne koya salайық. Бұны бетін дұрыстап осылай қоямыз. 20 минут бар жоғы. Немесе 10 минут қана қоямыз. Мен 10 минут қоямын, достар. 10 минуттан кейін тағы 10 минут холодильникке саламыз. Холодильнигімде көп нәрсе тұрды, бірақ кейбір нәрсені апсып саламын. Достар, сосын қазір мен сіздерге холодильниктен, қазір морозилниктен алғанда көрсетемін қалай болған. Достар, кішкене енді 2-ақ минут қалды, бірақ ала беруді жөн көрдім. Міне кішкене немеседі. Осылай шықты. Тағы да қазір кішкене 5 минут қатыр тұрайық, әйтпесе кішкене суыған шығар тағы. Достар, 5 минут өтті, енді қайтадан алмақшымын. Нормально болды енді. Ой, бұны қалай аламыз енді. Төгіл кетті не. Қазір бұны бүйтіп ашайық үлкен қып. Сын қалды ма? Мен қазалы, мен жүнге балай қызал. Болды. Достар, кішкене теру керек. Енді достар, бұны немеге саламыз? Холодильникке. Холодильникке 20 минут саламыз. Достар, салдым, сіздерге қазір көрсетейін. Әне тұрған ақтысы сол. Енді достар, қазір бетін әдемілеуге тағы да банан кішкене қосам, мен оны жерге тық қойым. Қазір, короче, кішкене ғана алайық. Ген банан көп, оның ішінде 5 істейік өстін. 6 жүреді. Енді 2 істейміз. Бұл достар, не қазір оны бетін істеймін 20 минуттан кейін. Достар, 20 минуттай тұрды, енді алдым. Енді страйф ұқсап әдемі шықты, енді осылай бетіне бананымызды себеміз. Өте керемет шықты менікі. Енді 6-шы сұрайды десеңдер, міне ортасына. Өте керемет шықты. Дәм өте керемет. Өте керемет. Осындай страйф ұқсаған мороженойымыз шықты. Енді қазір пиццаны көрсетемін, достар. Ал кеттік пиццаға. Тестасына кеттік. Пицца жасауды бастадық. Қазір колбасаны кішкене біз екеу жасаймыз. Қазір тестасын елеуге ингредиенттерді әкеліп жатырмыз. Достар, міне осындай жылы су керек бақырдағы, яғни шөміштегі. Тұз керек, сосын май керек. Біз қазір қалай жасалатынын көрсетеміз. Ортасын кішкене ашып аламыз. Сосын суымыздан қоямыз. Жылы су болу керек. Тым ыстық емес, тым суық емес болу керек. Ыстыққа жақындау кішкене жылы болу керек. Соль, яғни тұз. Достар, қараңыздар, осылай май құямыз. Қазір мен құйып жатырмын. Достар, жеңге құйдым. Не арлы біз еліп жатырмыз. Негізі үш-ақ ингредиентте құралады, бірақ осылай нормально, достар, осылай. Не осылай елейміз. Осылай ұн көп болып кетіп жатса, су құямыз. Солай қарай елей береміз. Ал достар, ұнымыз еленгенде бірге боламыз. Достар, міне осылай ұн шықты. Қазір осыны қазір бетін жауып қоямыз осымен. Достар, короче, осылай шықты. Енді қазір орап немеге саламыз. Достар, міне осылай орадық. Енді қазір жауымыз бетін жабыспайды енді. Енді достар, бұлар тураймыз осыларды. Достар, короче, жуып жатырмыз. Қияр помидорды. Ана жерде колбасаны турап жатыр. Апекен. Енді достар, осылай біз жуып жатырмыз. Жуып болған соң қазір бәрін қоямыз. Немеге сосын тураймыз. Қазір колбасаны турап жатыр. Аналай 2 пицца жасаймыз. Жететін шығар деп ойлаймыз. Достар, міне бәрін турап болсын. Бірге көрсетеміз сырды. Сосын бірақ үстіне саламыз. Достар, короче, помидорымыз, қиярымыз, колбасамыз. Помидор қалды кішкене. Қазір сырды істеге жатырмыз. Бәрі неме болып кетті. Шашып болып кетті бардак. Қазір біз істеп жатырмыз. Не сырды өткізіп жатыр. Достар, не сырымыз. Енді қазір немеге саламыз. Ұнды аламыз қазір. Достар, не майлаймыз осыны. Достар, тестаны елеп жатырмыз. Мына жерде сыр, қияр, колбаса, помидор.
Достар, короче, міне қазір майонез пен кетчуп істейміз. Кетчуп дегенде томат қой. Бірақ кетчуп жоқ екен, сосын томат істедік. Томаттан аз ғана қалды. Соны қосып, араластырып, қазір нәрсені саламыз. Ана бітіп қапты, сондықтан нәрсе саламыз. Достар, короче, біз салып жатырмыз. Не араларын ашып, кішкене ана жерлерін не. Қазір сырдан саламыз үстіне. Кішкене ашып жібереміз да, колбасын кішкене бүйтіп салып жіберейік, достар. Шет жақтарына, ар жақтарына. Кішкене помидор салып жіберейік. Не, достар, не өте керемет біреу шықты. Достар, қайта айтайын, біз сырды сосын сырға жақын қалғанда саламыз. Не, достар, осылай шықты. Қазір қанша градусқа қоятын бәрін түсіріп көрсетемін. Біз достар уже қосып, қазір саламыз. Короче, осындай. Қазір градусқа қоямыз. 200 градуста тұр қазір. Осылай тұрады градуста. Қазір қоя саламыз, болды. Опаля. Достар, және жасағанымызда осылай салып қойдық. Енді қазір екіншісін жасауға жатырмыз. Достар, екіншісі бірақ тым кішкентай болып кетті, он жетпей қалды. Бірақ біз үшіншісіне заттар қалған сосын ана жерде. Сондықтан үшіншісіне не батыр, кішкентай болып кетті, жетпей, бірақ қат қалады деп ойламайсыздар ма, достар? Менің ойым қат қалады деп ойлаймын, бірақ сіздер өздеріңіз ойларыңызды жазып кетіңіздер комментарийға. Мен қазір қалай шыққанын көреміз енді. Қазір үшінші оңды үйлеп жатырмыз. Достар, менде пицца осылай шықты. Колбасаларын кішкене үлкейттік. Осылай әдемі пицца шықты, өте жұмсақ, қамыры. Сіздер жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Өте керемет шықты.